Талтүстө жогорку базар маңында жедел медициналык жардам көрсөтүү бригадасы көмөк сурайт деген кабар келип түшөт. Мында тамыры кесилген азамат дарыгерлердин көмөгүнөн баш тартып кашып кеткен. Билбейбиз, кашып кеткен. Эмне дегенде ал өзү отурмайм деп машинаны сиздерге? Отурмайм. Отказ атып осмотр. Керек эмес. Бул иштен салдырмайт. Эчтен керек эмес маган дейт. Кай жер жаракат алган? Кол. Вена асана. Тамыр күрөт, тамыры ма? Тамыр. Тәртіп сақшылары оқиға басына келіп, әлгі азаматты іздеуге кірісті. Өйткені ол қан жоғалтып, құлап қалуы әбден мүмкін. Көп ұзамай оның Қошқарата өзенінің маңынан тауып алды. Көге жүр, ана қарсаңшы, әлі қан ағып жүр. Барып, байынса барып, не ғой? Қарсаңшы, әлі ана қан тоқтамай сорылып ағып. Kaz yesiniz joğaltız. Ey. Sizin aranızda kaçınca? Oy mu? Ne o toktama? Min bir dırs var baba. Canım var. Кесип кетти. Өзү менен өзүмө айнек. Эми суу кыйын бу. Сүт колуңузду жаракаттап алдыңыз ба? Ээ. Ишик менен төбөлөшпөдүңүз ба? Ээ, кое жазадым төбөлөшүп. Энди не кылып жедел жардам кызматкерлеринен көмөк көрсөтүүгө кесе каршылык тантып? Ээ, мен чакырган жокмун. Жок, энди сизге келип турго. Жок, жок, бирөө чакырып аткан жана. Эми сиз үчүн чакырган бир адам. Кол тикпесе болмайды го. Кан токтомайды го. Қол жарақаттанған азамат оқиға басына келген жедел тергеу тобына шомылып жүріп қолымды кесіп алдым деп мәлімдеді. Иә, кесіп алдым. Ана жақта қан қаяқтан? Ой, жоқ, барған болмын. Ана ой жақта кесіп алып сөйқа бардым ғой, иә. Мына қолыңды өзің кестің бе? Жоқ, ана жерде құлап қалдың ба? Иә. Сен өзің сен кімсің? Жолдас болсын. Жолдас бол. Ешкімге қояр ашамын жоқ қой. Жоқ. Ешкіммен төбелескен жоқ. Осыдан кейін ғана оған толыққанды алғашқы медициналық жәрдем көрсетілді. Ауруханаға кетілетін болып шешілді. Пагондылардың қасында ешқандай қарсылық көрсетпестен дәрігерлердің көлігіне отыра кетті. Моделі Қожа көшесі мен Дулати көшесі қиылысында ВАЗ 21-099 мен мотоцикл соқтығысады. Мотоцикл жүргізушісі жарақат алған көрінеді. ВАЗ автокөлігіне айтарлықтай ештеңе болмаған. Жүргізушілер өздері мәселені шеше алмағандықтан жол апатына шығу тобын оқиға басына шақыртқан. Қазір тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Шымкентте қайғылы жағдай орын алды. Рысқұлов даңғылының бойында жанармай бекетінің қасында жүк көлігі жанып кетті. КамАЗ жүргізушісі жекеменшік учаскеге тас төгіп жатқан кезде көліктің темір борты жоғарғы кернеулі электр желісіне тиіп кеткен. Соның салдарынан жүк көлігі өртеніп, жүргізуші мен кабинада отырған тағы бір адамды қуатты тоқ ұрады. Соның кесірінен жүргізуші мерт болады. Ал екінші жұмысшыны куәгерлер шұңқырға жатқызып, балшықпен көміп тастағанмен оқиға орнына келген дәрігерлер оның да көз жұмғанын айтты. Оқиға орнына Абай ауданының прокуроры шықты. Екі кісі қайтыс болған оқиға бойынша Абай аудандық полициясы бөлімімен қылмыстық іс қозғалды. Қылмыстық белгілері бұл жерде техника қауіпсіздігін сақтамау салдарынан екі және одан артық кісі қайтыс болу қылмысымен іс қозғалды. Өздеріңіз жаңа көріп отырсыздар ғой, мына электр тоғын жүргізетін мынау тасымалдаушы мекемелердің бұл жерде дұрыс бақыламау белгілерімен осында қылмыстық іс қозғалып отыр. Енді мен айтпаймын, бұл жерде біреу кінәлі деп. Дегенмен екі адам қайтыс болған екен, бұл факті бойынша міндетті түрде тергеу жүргізілуі керек. Тергеу менің жеке бақылауыма алынды. Тұрар Перова, на месте. Тыңдаңыздар, орталық көшелерде тосқауыл қойылсын.